Армысыздар, қадырлы көрермен, Алматы телеарнасының тікелей эфирінде қорытынды жаңалықтар. Студияда мен Аяулым Көлжігіт және әріптесім Бұлбұл Қалнұрқызы. Бүгінгі шығарылымнан көретіндеріңіз. Алматыда қаңтар оқиғасы құрбандарын арналған мемориал ашылды. Салтанатты рәсімге мемлекет басшысы Қасым-Жомарт Тоқаев қатысты. Бас прокуратура шетелге шығарылған миллиардтарды қайтарды. Ал қаңтардағы жаппай тәртіпсіздікке қатысты қанша адам бас бостандығынан айырылды. Алматыда дәрігер Юрий Шумковтың өліміне қатысты сот ісі жалғасып жатыр. Психологтың күдіктіге қатысты мәлімдемесі қандай? Алматы облысында арт-спорт бағдарламасы бойынша мүлде жоқ балаларға 75 миллион теңге бөлінген. Жобадан тағы қандай олқылықтар анықталды? Алматыда қаңтар оқиғасының құрбандарына арналған тағзым мемориалы ашылды. Ескерткіштің ресми ашылуына жұмыс сапарымен келген мемлекет басшысы Қасым-Жомарт Тоқаев қатысты. Президент архитектуралық кешенге гүл шоғын қойып, жиналған жұртшылықпен бірге қаза тапқан азаматтарды бір минут үнсіздікпен еске алды. Бұл мемориалдың мән-маңызы қандай? Толығырақ әріптесім Жадыра Омаржан жалғастырады. Қиындық көрсе жасымайтын, табысқа жетсе тасымайтын халық қана озат. Осылай деген президент Қасым-Жомарт Тоқаев бүгінгі шараның халқымыз үшін айрықша мәні бар екенін айтты. Бұл тәуелсіздік кезеңіндегі ең күрделі оқиғаның бірі болған анық. Президент қираған дүниені қалпына келтіруге болады. Бірақ үзілген өмір қайта жалғанбайды деді. Сондықтан қасіретті қаңтардың қабырғаны қайыстырғаны жасырын емес. Мемлекет басшысы ескерткіш қаңтарда қаза болған азаматтардың рухына тағзым ретінде тұрғызылды деді. Біз бүгін еліміз үшін айрықша мәні бар іс-шараға жиналдық. Қасіретті қаңтардан бері бір жылға жоқ уақыт өтті. Бұл тәуелсіздік кезеңіндегі ең күрделі оқиғаның бірі. Сол күндері халқымызға зор қауіп төнді. Мемлекеттігіміздің тұғыры шайқала жаздады. Тіпті ел болып қаламыз ба, жоқ па деген сұрақ туды. Бірақ біз мызғымас бірлігіміздің арқасында қатердің бетін қайтардық. Елдігімізді таныттық. Елдің амандығын, жердің тұтастығын қорғау әрбір азаматтың парызы. Тұрақтылық пен татулық болса ғана бұл міндетті абыроймен орындай алатынымызды айтты президент. Сондықтан ынтымақ пен бірлік болмаса басқа жетістіктің бәрі бекер деді. Сөз жоқ. Қаңтар қасіреті халқымыздың жүрегіне өшпес жара салды. Бұл күндер ел тарихындағы үлкен сынақ ретінде халқымыздың жадында сақталады. Сондықтан мен Алматыда тағзым мемориалын орнатуды жөн көрдім. Шын мәнінде бұл ескерткіштің мағынасы терең, маңызы өте зор. Мұнда қазақ елінің мемлекеттігін нығайту жолындағы қилы кезеңдер көрініс тапқан. Шын мәнінде қаңтар оқиғасы еліміз үшін үлкен сабақ болды. Біз құт берекенің бастауы тұрақтылық екенін ұғындық. Тағзым мемориалы көп сатылы сәулет кешені. Бұл ескерткіш әртүрлі түстен тұратын төрт эмоционалды архитектуралық бөлікке бөлінген. Атап айтқанда ақшыл сұр түс бөлігі еңсеруді, қара түс қаңтар оқиғасы кезіндегі дүрбелең мен үрейді бейнелейді. Сұр бөлігі болса құрбан болғандар мен төгілген қанның, адам шығынының символы. Ақ түс тұрақтылық пен дамуға ұмтылуды, қоғамның әл-ауқатын, ұлттың өзін өзі тануын, күш пен әділетті мемлекетке деген сенімді білдіреді. Ал тас тұғырлардың әр бөлігінде ой салатын халқымыздың ұлы тұлғаларының қанатты сөздері жазылған. Егер сөздерге келген жастар тек қана анау мемориалды ғана тамашылап қоймай, соның ішінен жаңағы ғибрат сөздерді мәңгіге естеріне сақтайтын болса, немесе жүректеріне жазатын болса, адамды ойға жетелейтін, толғанысқа жетелейтін жақсы ғибратты сөздер жазылған. Бұл дағы айналып келгенде тағзым ғана емес, соның тағылымын алу. Қалалық комиссияның құрамында болғандықтан осы ескерткішті көптеген жобалардың ішінен таңдап алуға қатынасқан адам ретінде бұл басқа жобалардан ерекшелігін баса айтқым келеді. Себебі бұнда біздің бостандығымыздың да тарихы қамтылған, сондықтан және ол бостандығымызды біз қандай жағдайда да қорғап қалуға тиіс екеніміз.
Тағзым мемориалы қаңтар оқиғасының эпицентрі болған жерде бой көтерді. Өйткені еліміз үшін республика алаңы киелі орын саналады. Мемориал болашақта тағзым ететін халқымыздың даналығын, батылдығы мен күш-қуатын айқындайтын орынға айналмақ. Жобаның авторлары қазақстандық жас сәулетшілер Алексей Ивженко мен Ғани Сағидуллаева. На самом деле, жоба жасауға келгенде жаңашылдық көзқараспен қарадық. Ұлттық нақышта жасауға да болар еді, бірақ қаза болғандарды ұлтқа бөлмей, ортақ тың дүние жасасақ деген ниет туды. Жұмысқа қолданған материалдардың басым бөлігі отандық өндірістен алынған. Қысқы уақытта жұмыс істеу ұжымға оңай болмады. 8 адамнан тұратын топ ауа райының қолайсыздығына қарамай аз уақытта сапалы дүние жасауға ұмтылды. Алматыдағы қаңтар оқиғасының құрбандарына арналған ескерткіште үлкен мән-мағына жатыр. Байқасаңыздар, мемориалдағы қолданылған тастар ақ пен қара түстерден тұрады. Бұл бекер емес. Әр адамның өмірінде жақсы да, жаман да кезеңдер болады. Бірақ енді халық жақсылық болып, мұндай сұмдық оқиғаның қайталанбауын тілейді. Бас прокуратураның ресми мәліметінше, қаңтар оқиғасы кезінде жалпы Қазақстан бойынша 238 адам қаза тапқан. Олардың арасында 19 полиция мен әскери қызметкер бар. Жадрау Маржан, Сағындық Нарықов, Мирам Исабеков, Алматы телеарнасы. Қаңтардағы жаппай тәртіпсіздікке байланысты 160 адам бас бостандығынан айырылды. Бас прокуратураның ақпарынша осы күнге дейін 1249 адам сотталыпты. Олардың көбі ұрлық жасағандар, қару жарақ ұрлағандар мен тәртіпсіздікке қатысқандар. Алайда бұл сотталушыларға жеңіл жаза тағайындалыпты. Сонымен қатар бас прокуратура шетелге шығарылған миллиардтарды қайтардық дейді. Толығырақ Өмір Серпекұлының бейнематериалында. Бас прокуратураның ақпарына сай, қаңтар оқиғасына қатысты тергеу аяқталып келеді. Қазір азаптау дерегі бойынша 327 қылмыстық іс тергеліп жатыр екен. Оның ішінде 31 қызметкер қылмыстық жауапкершілікке тартылған. Ал 1500-ға жуық адам амнистияға іліккен. Қазіргі уақытта 991 азаматтың жаза мерзімі азайтылды. 94 адам қылмыстық жауаптан босатылды. Мынаны ескере кетсем деймін. Тәртіпсіздік ұйымдастырған адамдар, азаптау, экстремизм, терроризм, мемлекетке опасыздық жасағандар амнистияға жатпайды. Журналистерге арнайы ұйымдастырылған брифингте прокурорлар жол құрылысы саласында 43,4 миллиард теңге жымқырылғанын анықтадық деді. Сапарбек Нұрпейісовтің айтуынша құзырлы орган 8 жобалық сметалық құжаттаманы әзірлеуге жұмсалған 600 миллион теңгенің тиімсіз пайдаланылғанын, 70 жалған анықтаманы 10 стандартқа сәйкес келмеу дерегін анықтаған екен. Бүгінде 43,4 миллиард теңгені жымқыру деректерін анықтадық. Олар қылмыстық істер бойынша тергеліп жатыр. Жолдарға қатысты барлығы 28 қылмыстық істер келген. Олардың барлығы бақылауда. Процесс енді ғана басталды. Сол себепті қорытынды шығару ерте деп есептеймін. Бұл ел ішінде жымқырылып қазынаға қайтарылған қаражаттар ғой. Бас прокуратура заңсыз жолмен шетел асқан ақшаларды да елге жеткіздік дейді. Мәселен, осы жылдың 6 айында 631 миллиард теңге қайтарылған екен. Оның ішінде асыл тастар мен металдар бар. 421 миллиард теңге. 421 миллиард теңге қылмыстық істер бойынша келтірілген залалды өтеу түрінде қайтарылды. Оның 314 миллиард теңгесі ақшалай, 107 миллиард теңгесі асыл тастар мен металдар түрінде өтелді. Қалған сома монополиясыздандыру жұмыстары барысында өтеледі. Сонымен қатар бас прокуратура елдегі жылу электр орталықтарында тексермек шекен. Алайда барлығын емес, қазір риддер мен екі бастыздағы нысандарға тексеру жүріп жатыр. Айтпақшы, Архангерген шекара бекетінде 15 адамды өлтірді деген айыппен сотталған Владислав Чылах оқиғаның мән-жайын айтамын деп өтініш қалдырған болатын жақында. Оның өтінішінде бас прокуратура қараймыз деді. Қажет болса, Чылахтың өзінен жауап алынатынын айтты. Өмір Серікбекұлы, Данияр Омар, Алматы телеарнасы, Астана. Алматылық дәрігер Юрий Шумковты атып өлтірген азамат қылмыс жасаған кезде аффект жағдайында болмаған. Арнайы сараптама жүргізген дәрігер бүгін осындай қорытынды айтты. Сөзінше айыпталушыны қылмысқа психикалық ауытқу емес, дұрыс емделмегендігі итермелеген. Бүгін Алматының Наурызбай аудандық сотында дәрігер Шумков ісі бойынша кезекті сот отырысы өтті. Бұған дейін оқиғаға куәгер азаматтар судья алдында жауап берген болса, бүгіннен бастап дәрігерлер мен психологтарды тыңдау басталды. Күдікті бұл жолы да сот залына жылжымалы төсекпен жеткізілді.
ауруға, жүйке жүйесі емес, психикалық ауру емес, соматикалық ауру деп айтамыз. Тамағы ауырып, сонымен емделуге барғаннан кейін, өзінің айтады, мені дұрыс емдемегеннен кейін, мені дұрыс қабылдамағаннан кейін, дұрыс диагноз қоя алмағаннан кейін, менің жүйкем сыр берді деп өз айтты ғой, сол ал өзі жеке өз басы мінездемелерінде жақсы жағынан мінездемелері бар. Еске салайық, бұл сәуір айының басында Алматыда емделуші өз дәрігерін аңшы қаруымен атып өлтірген болатын. Істі болып жатқан күдіктінің айтуынша, дәрігер оның іш құрылысын тексеру үшін зонд кіргізгенде шеміршегін сындырып жіберген. Азаматтың жағдайы сол жарақатынан кейін күрт нашарлаған. Шумков кінәсін мойындамаған соң ашынған ол осындай қылмысқа барғанын айтқан. 22 қараша күні болған сот отырысына марқұм дәрігер Юрий Шумковтың әйелі келіп, өтемақы ретінде 105 миллион теңге сұраған еді. Алматыда Мудараба Капитал қаржы ұйымына қатысты сот отырысы бүгін тағы жалғасты. Алмалы аудандық сотында қаралып жатқан істің алдын ала тыңдау барысында айыпталушы Мейіржан Төребаев тергеудің дұрыс өтпегенін айтып, қайта қарау үшін істі прокурорға тапсыруды сұрады. Ал оның адвокаты соттан бұлтартпау шарасын ұйқамаққа ауыстыруды өтінді. Ал прокурор қылмыстық істі тоқтатуға негіз жоқ екенін айтты. Қылмыстық процестік кодекстің бірінші бөлігінің 321 бабына сәйкес ауыр қылмыстық істер бойынша алдын ала тыңдаулар міндетті. Істі прокурорға қайтаруға негіз бола алатын елеулі заң бұзушылық болған жоқ деп есептеймін. Дегенмен прокурор Төребаевтың бұған дейінгі сот отырысында айтқан сұранымын қолдады. Ол кезде айыпталушы өзінің қоғамды қорғаушысы ретінде бұл іске әйелін тарту туралы өтініш білдіріп, бұл тартпау шарасын ұйқамаққа өзгертуді сұраған еді. Бұдан өзге сотталушылардың адвокаттары төрешіден келесі отырысты офлайн режимінде өткізуді сұрады. Еске салайық, 12 желтоқсанда қаржы ұйымын құрды деген танымал вайнерлердің ісі сотқа жолданған еді. Алматы облысында арт спорт бағдарламасы бойынша мүлде жоқ балаларға 75 миллион теңге бөлінген. Сыбайлас жемқорлыққа қарсы іс-қимыл агенттігінің облыстық департаменті таратқан ақпарға сай, платформада жеке сәйкестендіру нөмірі дұрыс емес немесе мүлде жоқ адамдар тіркелген. Олардың саны 552 екен. Алдын ала есептеулерге байланысты бұл адамдарға әуелде айтылған қомақты қаражат бюджеттен кетіпті. Сонымен қатар жемқорлыққа қарсы департамент бір адамның бір уақытта бірнеше жерде жұмыс істеуін анықтапты. Яғни қаскелеңде дзюдодан жаттықтыратын маман Есік қаласында да жаттықтырушы болып тіркелген. Екі сабақтың уақыты бірдей. Сондай-ақ облыстық мәдениет және спорт басқармасының маманы кәсіпкерден 400 мың теңге ауызбастырық алғаны дәлелденіпті. Келер жылы елімізде 7-20-25 бағдарламасына 100 миллиард теңге бөлінеді. Мұндай лимит банктердің нарықтық ипотекалық өнімдері мен олардың дамуына мүмкіндік беру үшін белгіленбек. Азаматтарды баспанамен қамтуға бағытталған бастамаға қатысты ұлттық банк тиісті қаулы қабылдады. Жобаның шартындағы тағы бір өзгеріс, әр адамға бір рет қана ипотека рәсімдеу мүмкіндігі беріледі. Осылайша 7-20-25 ипотекалық тұрғын үй бағдарламасы алдағы жылы да жалғасады. Моно қалалардағы тұрғын үй қорын ұлғайтып, инженерлік инфрақұрылымды жөндеуге бөлінетін қаржыны көбейту керек. Осылай деген үкімет басшысы экономиканы жаңғырту мәселелері жөніндегі мемлекеттік комиссия отырысын өткізді. Әлихан Смайлов облыс әкімдеріне шағын қалаларды дамытуға қатысты бірқатар тапсырмалар берді. Жиында елде моно қалаларды дамыту жоспары қарастырылды. Қазір республикада 27 моно қала бар. 1,4 миллион адам тұратын бұл елді мекендерде 32 қала құраушы кәсіпорын жұмыс істейді. Алдағы уақытта кенттердегі инвестициялық жобаларды іске асыруға ерекше көңіл бөлінеді, деді премьер-министр. Мемлекет басшысы бекіткен даму бағдарламаларын орындау кезінде өңірлік экономиканы әртараптандыру қажеттігін атап өтті. Алматыда кәсіпкерлер палатасы жанынан инновациялық және креативті индустрияны дамыту комитеті құрылды. Комитет ғылыми ортамен, жоғары оқу орындарымен және бизнес өкілдерімен бірлесе отырып жұмыс істемек. Енді ғылыми жетістіктер бизнес арқылы қолдау табады, ол үшін арнайы жоспарлар әзірленеді. Мақсат ғылыми инновацияларды коммерцияландырып, мемлекеттік компаниялар мен кәсіпкерлік салада қолдану. Комитетке тиесілі жұмыс тобы да құрылады. Оның құрамына тиісті салалардағы беделді тұлғалар енбек.
венчурлік фондтың аясында 10 миллиардқа жуық ақша қаржы бөлінетін болады. Оның 5 миллиарды мемлекет тарапынан, және 5 миллиард жеке инвесторлардың тарапынан. Енді кешенің өзінде әйгілі болды. Осы креативті индустрия саласына 500 грант, 500 миллион сомасында бөлінетін болады. Яғни бұл да алғашқы қадам деп ойлауға болады. Өйткені осы гранттарды тиесілі осы талантты тұлғаларға жететін болса, олар да арғарай дамып алып кететін деген ойдамыз. Жалпы елімізде шағын және орта бизнестің басым бөлігі Алматыда орналасқан. Ал креативті индустрия саласында қалада 27 мыңға жуық кәсіпкер жұмыс істейді. Сарапшылар комитеттің құрылуы ғылыми инновациялардың дамуына үлкен серпін беріп, жаңа кәсіпорындар мен жұмыс орындарының пайда болуына түрткі болады деген ойда. Пришло время, когда государство... Мемлекеттің креативті индустрияға деген көзқарасы өзгере бастады. Әдетте дәстүрлі экономикада тауарды көзбен көріп, қолмен ұстауға болады. Ал мұнда адам ақылын, жанын, талантын салады. Тек ақшалай ғана көмек көрсетіп қоймай, кәсіпкерге бренд қалыптастыруға жағдай жасау маңызды. Қазақстандық киноны, сәнді, дизайнды тұтынушылар тек патриот болғаны үшін ғана емес, расымен брендке айналғаны үшін таңдауы керек. Құрметті көрермен, жаңалықтардың екінші жартысынан көретіндеріңіз. Елімізде мұнай өнімдерін шетелге сату көлем артпақ. Қара алтын қай елдерге жеткізілмек, тиімділігі неде? Солтүстік Қазақстан облысында екі адамнан шошқа тұмауы табылды. Жұқпалы респираторлық инфекциялардың дендеуіне не себеп? Енді елімізде мұнай өнімдерін шетелге сату көлемі артпақ. Президент Қасым Жомарт Тоқаев Ташкентке мемлекеттік сапарымен барған кезінде Өзбекстан басшылығымен бірқатар келісімдерге қол қойды. Келесі жылы көрші елдің энергетика министрлігі мен компаниялары сомасы 150 миллион долларды құрайтын 300 мың тонна қазақстандық мұнайды алмақ. Алдағы уақытта екі жақ мұнай жеткізу көлемін 3 миллион тоннаға дейін ұлғайтуды көздеп отыр. Тағы 9 миллион долларлық келісім 300 мың тонна ресейлік мұнайды еліміз арқылы тасымалдау. Сонда ақ тараптар табиғи газды өзара транзиттеу, жұмыс істеп тұрған жерасты газ қоймаларын жаңғырту және жаңаларын салу, газ тасымалдау жүйесін дамыту туралы уағдаластық жасады. Бұдан бөлек 2023 жылы Қазақстанда қуаттылығы 2000 мегаваттқа дейін жететін және заманауи көмірмен жұмыс істейтін жылу электр орталығының құрылысы талқыланды. Бұл мекеме өндіретін электр энергиясын Өзбекстанға жеткізуге мүмкіндік бермек. Осы аптада әлемде мұнай бағасы өсіп, бұл көрсеткіш бірнеше күннен бері сақталып тұр. Бренд маркалы мұнай құнының бір баррелі бүгін биржада 83 долларға сатылды. Бұған дейін қара алтынның ең жоғары құны 76 долларға бағаланып келген еді. Шикізат көзіне деген сұраныс пен бағасының артуына не себеп? Қазір тікелей эфирге белгілі экономист Мақсат Халықты қосып пікірін білсек. Мақсат мырза, кеш жарық. Мұнай бағасының осылай 80 доллардың үстінде бағалануына қандай фактор әсер етті деп айтар едіңіз? Кеш жарық, сәлематсіздер ма? Бірден айтайық, жыл соңына қарап, қазір мұнай бағасы қайтадан көтеріле бастаған көріп отырмыз. Бұған негізгі себеп болып отырған фактор, бұл Қытай экономикасының қайтадан жандана басталуы деп айтуға негіз бар. Қытайда бұл уақытқа дейін өте көп карантин шектеулер болған. Соның салдары белгілі дәрежеде шикізаттың бағасының құлдырауына септігін тигізген. Қазіргі уақытта Қытай қайтадан халықаралық байланысты жандандыруды көздеп отыр. Сонда әуе рейстері болсын, басқа жағдайлар болсын, белгілі дәрежеде мұнай бағасының бағамының өсуіне септігін тигізіп отыр. Одан бөлек тағы да бір әсер етіп отырған фактор бар. Ол Америкадағы мұнай қорының, мұнай запасының статистикасы шықты. Осы статистиканың шығуына қарайтын болсақ, Америкада мұнай запасы азайып кеткен белгілі дәрежеде. Бұл да алдағы уақытта мұнайға деген сұраныстың, осы мұнай өнімдеріне деген сұраныстың артатындығын көрсетеді. Белгілі дәрежеде мұнай бағасының қайтадан өсу тенденциясына негізгі фактор ретінде осыларды атап өтуге болады. Жалпы мұнай бағасының өсуі Қазақстан экономикасына қалай әсер ету мүмкін? Жалпы осы келесі жылға теңгемен мұнай бағамына қатысты қандай болжам айта аласыз? Ал енді болжамға байланысты айтатын болсақ, бұл жерде ең негізгі факторларды қарап өту керек. Қазақстан экономикасы үшін әрине мұнай бағасының жоғары болғандығы оңтайлы әсерін тигізеді. Ол біздің экспорттық әлеуетімізді арттырып, тиісінше ұлттық қорымыздың түсімдерінде арттырады. Не осы мәселелерде белгілі дәрежеде теңгеміздің тұрақты болуына да ықпал ететіндігі бар.
Дей тұрғанмен, мұнай бағасы алдағы уақытта өсе береді дейтінде болжамдар бір жақты емес. Белгілі бір дәрежеде әлем экономикасы рецессиямен тап болуы мүмкін деген болжамдар да бар. Америка экономикасында рецессияға өтуі мүмкін деген болжамдар бар. Ал түсінікті жағдай, егер де дағдарыс басталса, онда өндіріс қысқарады. Өндіріс қысқарса, шикізатқа деген сұраныс та азаяды. Ол тұста мұнай бағасы қайтып құлдырап кетуі мүмкін. Ал ол өз кезегінде теңгеміздің де құнсыздануына кері ықпалын тигізуі мүмкін. Сондықтан да алдағы жылы біз геосаяси жағдайлар қалай өрбитін болады, және де әлем экономикасы рецессияға кете ма кетпей ма, осы сценарийдің өрбуіне байланысты болжамды нақты айтуға болады. Дей тұрғанмен, теңгеге де байланысты қазір әртүрлі болжамдар шығып жатыр. Келер жылы теңгеміз тағы құнсызданады деген ақпараттар бар. Белгілі бір дәрежеде бұл ақпараттардың экономикалық негіздері де қазір айқындалып жатыр. Ол Америка федералды резервтер жүйесі 2% мөлшерлемесін өсірумен байланыстырылады. Жақсы, уақыт бөліп ақпарат бөліскеніңізге рахмет. Құрметті көрермен, бізбен тікелей байланысқа шыққан экономист Мақсат Халық болатын. Солтүстік Қазақстан облысында екі адамнан шошқа тұмауы табылды. Олардан H1N1 вирус анықталып отыр. Денсаулық сақтау министрлігі елде жедел респираторлы инфекцияда өршіп тұрғанын айтады. Аурумен арпалысқандардың саны өткен жылмен салыстырғанда 42%-ға өсіпті. Дені балалар. Шошқа тұмауы алғаш рет солтүстік Қазақстан облысында 2009 жылы тіркеліпті. Қазір тұмаудың бұл түрі адамнан адамға ауа тамшылары арқылы тарап жатыр, дейді мамандар. Аурудың ерекше белгісі жоқ, бұл шығыт ауырат, құрғақ жөтел пайда болып, дене температурасы 38-39 градусқа дейін көтеріледі екен. Соңғы 2 айда елімізде 2 миллионнан астам қазақстандық жеті респираторлық вирустық инфекциясын жұқтырыпты. Оның дені балалар. 14 жасқа дейінгі балалар арасында 1 миллион 370 мың адам бар ауру жұқтырған. Біз қоздырғышқа зерттеу жүргіздік. Б тобының вирусы барлық облыста байқалды. Ал суық тию ауруының өсуі былтырғыға қарағанда орта есеппен 10%-ға жоғары. Осы ретте қазақстандықтарды тұмау және ЖРВИ маусымы басталмай тұрып, алдын ала вакцина алуға шақырамыз. Мамандар індеттің өршуін ауа райының қолайсыздығымен байланыстырады. Қазгидрометтің хабарлауынша демалыс күндері елде боран соғып, 25 градусқа дейін аяз сақталады. Республиканың солтүстігінде көктайғақ болады, ал оңтүстігі мен оңтүстік шығысында тұман күтілуде. Атлантический циклон. Батыста ауа температурасы түнде 3-8 градус аяздан -8-13-ке дейін, ал солтүстік, солтүстік батыс және орталықта сынап бағанасы 5-13 градус аяздан -10-25 градусқа дейін төмендейді. Шығыста ауа температурасы 15-23 градус аяздан -10-18-ге дейін ауытқиды. Оңтүстік және оңтүстік шығыста 15 градус аязға дейін барады. Алдағы екі тәулікте Қазақстан аумағының басым бөлігі жоғары атмосфера қысымық балында болады. Елдегі қолайсыз күн райына байланысты бүгін елордалық және павлодарлық оқушылар сабақты онлайн оқыды. Қос өңірде күндіз қарлы боран болып, ауа температурасы төмендеген. Кәмшат Мұхамеджан, Ринат Өтеев, Алматы арнасы, Астана. Алматыда адам өміріне қауіпті пиротехника өнімдерін заңсыз сату азаймай тұр. Мамандар мұндай тауарлардың басым бөлігінің сапасыз әрі сертификаты жоқ деп дабыл қағып отыр. Төтенше жағдайлар департаментінің қызметкерлері жаңа жыл қарсаңында пиротехника көптеп саудаланатын базарларға барып рейд жүргізді. Құжаты жоқ бірнеше орында анықтап ескерту жасады. Мереке жақындаған сайын базарлар мен көше бойында от шашу саудасы қыза түседі. Көпшілігінің бағасына қызығып сатылуға рұқсаты бар ма жоқ па оған қарамастан сатып алып жатыр. Сырты әдемі болып көрінген бұл өнімдердің қауіптілігі барын ұмытып кетіп жатады. Қолдарын жарақаттайды, көздерін жарақаттайды, ертең оған кім жауап береді деген нәрсе ғой. Сондықтан біз сіздерден сертификат сұрап отырмыз сол. Қала бойынша қазір соны рейдтер болып жатыр. Ең қиыны да сол, базарларда толып тұрған мұндай пиротехникаларды сатуға саудагерлердің рұқсат қағаздары да жоқ. Сертификатсыз өнім қашанда сапасыз, қолдан жасалуы мүмкін, құрамындағы әртүрлі жарылғыш заттар зақым келтіруі мүмкін, дейді мамандар. Ол өзі кесін өзі түсіндіреді, мен ол жағын түсіндіремін. Тұтынушыларға қауіпсіздік нелерін түсіндіреді, өзі өйткені ол күйім ол жұмыспен айналысқан, өзі түсіндіреді. Өзінің қағазы бәрі бар. Ешқандай, мен ол жағын білмейді. Оқыс жағдай болмайтынына гарантия бересіздер? Мен ол жағын білмеймін, мен гарантия ондай нәрсе бере алмаймын.
Түрксіп аудандық төтенше жағдайлар басқармасы аудандық полиция қызметкерлерімен бірлесіп өткізген рейд жұмыстары кезінде саудагерлерге ескерту жасалды. Келесі жола ережені елемегендерге айыппұл салынатынын жеткізді. Предупредили, что нельзя продавать. Кәмелетке толмаған балаларға тауарларды сатпауға тырысамыз, бірақ көп жағдайда пиротехникаға мектеп оқушылары қызығады. Мамандар ұдайы келіп, жаднамалар беріп кетеді. Тұтынушыларға бәрін түсіндіреміз, олардың өмірі үшін бізде алаңдаймыз. Төтеншеліктер пиротехника өнімдерін тек мамандандырылған және сертификатталған дүкендерден сатып алуға кеңес береді. Отшашуды жақпас бұрын нұсқаулықпен жіті танысу керек. Қораптың бүтіндігі сақтау мерзімінің жарамдығы да маңызды, дейді мамандар. Отшашуды 14 жастан төмен балаларға пайдалануға болмайды. Оны алшақ ұстап тұрып тұтандыру керек. Содан кейін қауіпсіз бағытта ұстауға жет. Отшашуда қатты жел соғып тұрғанда жағуға болмайды. Пиротехника жанбай қалған жағдайда оны қайта тұтандыруға болмайды. Оларды аяқтың астына тастауға және адамдарға бағыттауға болмайды. Тұрғын үйден 50 метр қашықтықта тұтандыруға жет. Аулада электр сымы, ағаш болмауына жіті көз жеткізу керек. Алматыда соңғы 5 жылда жаңа жыл қарсаңында 56 төтенше жағдай тіркелген екен. Олардың 10-ы отшашу салдарынан болыпты. Өткен жылдың өзінде қауіпті пиротехникадан 22 адам жарақат алған. Олардың 15-і балалар. Ұлағат Арғын жақсылық тілеп берген Алматы телеарнасы. Алматыда мүмкіндігі шектеулі балаларға жаңа жыл кеші ұйымдастырылды. Парасат оңалту орталығында 280 бала ем алса, мерекелік жиынға тек 100 бала қатысты. Мекеме басшылығы денсаулығына байланысты қатыса алмаған бүлдіршіндерге арнайы сыйлықтар табысталады, дейді. Мұндай игі бастама ата-аналардың да көңілінен шығып отыр. Айтуларынша, осындай жиындар бүлдіршіндердің көңіл күйін көтереді, ал бұл өз кезегінде олардың ем алуына да оң әсер тигізеді, дейді. Айта кету керек, оңалту орталығында мұндай іс-шаралар жиі ұйымдастырылып тұрады екен. Бүгін бізде әлеуметтік салада парасат мекемеде мейрам, жаңа жылға қарсы мейрам өткізейін деп жатырмыз. Бізде 280 бала және үлкен балалар қызмет алады. Сол қызмет алушыларын бүгінгі таңда тек қана 100 баланы шақырып отырмыз. Біз осы парасат орталығында 2016 жылдан бері келе жатырмыз. Осы жерде жақсы, әр мейрамға неше түрлі іс-шаралар болады, бәріне қатысамыз, шақырады, концертке апарады, тауға шықтық, былтыр Ойқарайға бардық. Құрметті көрермен, осымен бүгін келіп түскен ақпар легі тәмам. Біз өздеріңізбен қоштасамыз, амандықта жүздескенше.